Суретке қарап, көзіңізге бірінші еленген бейнеге зер салыңыз. Реттік нөміріне сәйкес, өзіңіз жөнде мәлімет естіңіз. 1. Бейқам, ойнақы, мұңаймайтын адамсыз. Сіз үшін өмір бостандық. Оның әр сәтінен лезет алып қалуға тырысасыз. Соған орай, өмірге бір-ақ рет келеміз деген өмірлік ұран ұстанасыз. Жаңа нәрселерді байқап көруге әуессіз. Әр сәттен жаңа сезім сезінгіңіз келеді. Бір нәрсені басқа жағдайға байланыстырып қоюдан артық жаман нәрсе жоқ. Өзіңізді қоршап тұрған шекараның барлығын зерттеумен өтесіз және кез келген тосын сыйды қуана қабылдайсыз. 2. Сіз тәуелсіз, ешкімге иілмейтін тура жансыз. Өз бағытыңыздан айнымайсыз, сондай-ақ жолыңызға тосқауыл болатын ешбір фактілерді мойындамайсыз. Жұмысыңызда немесе басқа жерлерде өз орынмен қолдана білетін әртіс қабілетіңіз де бар. Сән шекарасына мүлдем бағынбайсыз, тек өз үкіміңіз бен танымыңызға сай таныған ұғымдарды ғана қабылдайсыз. 3. Сіз өте сезімталсыз. Өз толғамыңыз бен өз сараптауыңызға тұрақтысыз. Келбетіңізді өзгертпейсіз. Беймаз адамдардың бос, мұлжың әңгімесін естігенше, жалғыз болу дарты санайсыз. Бірақ, шынайы достарыңызбен араласқанда, өзіңізді сондай жайлы сезініп, үйлесім мен тыныштық сезімін бастан өткересіз. Ал арадағы қашықтық сіз үшін маңызды емес, өзгелерді жиі сағынбайтын адамсыз. 4. Тұрақты, сабырлы, байсалды адамсыз. Табиғилық пен қарапайымдылықты жоғары бағалайсыз. Адамдар сізге жанаса жүруді қалайды, себебі сіз жер қозғалса да қозғалмайтын қаққан қазық секілдісіз. Сол себепті де олар сізге сүйеніп, тұрақтылығын сақтағысы келеді. Жаныңызға жақын адамдар сіз барда өзін қорғанды, қауіпсіз сезінеді. Жылы жүректі, нирбан адам ретінде таниды. Ішкі жан дүниеңізге үлген жан тәкаппарда, дөрекіде емес екендігіңізді біледі. Сәнге бағынбай, жеке стиль ұстану керек деп ұғасыз. 5. Өмірге тура қарайсыз, өз ісіңіздің хас шеберісіз, тіршіліктің ағымынан қалыс қалмайсыз, кез келген жетістікке өз күшіңізбен ғана жетуді мақсат тұтасыз, барлық мәселені оңай әрі тез шешесіз, қоғамдық құбылыстарға артықта емес, кемде емес, нақты, шынайы көзқарас қалыптастырасыз, сізге жұмыста да жауапкершілігі мол, сенімді адам ретінде зор үміт артады, ішкі рухыңыздың күштілігі өзгелерге дем береді, бастаған істі аяғына жеткізбейінше тыныштық таппайсыз. 6. Сіз өмірге құштар, парасатты адамсыз. Адамдармен тез тіл табысасыз және кіммен қалай сөйлесу керектігін жақсы білесіз. Достарыңызбен өте жақсы араласасыз. Бірақ ешкім жоқ жерде, жалғыздықта, еркіндікте болғанды жаныңыз аңсайды. Уақыт өте келе оңашада ойыңызды жинақтап, миыңызды тынықтыру үшін бәрінен алшақтап, біраз уақыт жалғыз болуға тура келеді. Сізге кеңістік жетіспейді, бірақ бәрібір сіз жалғыз емессіз. Сіз өз өзіңізбен және қоршаған ортамен үйлесімді өмір сүресіз. Қолда барыңызды бағалаңыз. 7. Сіз өз күшіңізге сенімді адамсыз. Жылдам сезу түйсігіңіз өз қадіріңізді білуге көмектеседі. Бірте-бірте айналаңызда тек шын жанашыр адамдардың қалуын қадағалайсыз. Өміріңізде ең маңызды рөл ойнайтын дүние ол мәдениет. Көпшілік бас иіп мойындайтын сәннен бөлек, кербезді керім стиліңіз қалыптасқан. Өмірге көңіліңіз толады. 8. Романтикаға бейім, арманшыл, эмоцияға берілгіш адамсыз. Өте сезімтал жаратылыс деп сізді айтуға болады. Әр нәрсенің тиімді түсін көруге тырысасыз. Жүрегіңіздің әмірі бәрінен де маңызды. Ең бастысы үлкен арман қойып соған жету. Сізге тек ақылмен жұмыс істеп сезімге ерік бермейтін адамдар қызық емес. Ерік пен сезім қаламаған нәрсені қабылдамайсыз да. 9. Нағыз ширақ, серпінді, экстраверт адамсыз. Тәуекелге бел бұғуға бейімделгенсіз. Қызықты, әртүрлі істерді байқап көргенді жаныңыз қалайды. Күнделікті қайталана беретін жұмыс сізді жалықтырып, жансыздандырып жібереді. Құрметті көрермен, сіз қай суретті таңдадыңыз? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.